أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت جماعت الله سبحانه وتعالى برشا مزغا بوغن جمع قرن خط بركلتن الله سبحانه وتعالى أرغشان دا وزن قلت لغتتن أرغشان دا أمر لرن ورن دايتن تين دانان تيلاتن زي قلدان صابنا مصن Жұма күні баршамызға белгілі дұғалар қабыл болатын күн, және де көп күнәміз үшін жарылқау тілеу керек біз, және де пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямға көптеп салауаттар айтуымыз керек, құрметті ағайын. Алланың қалауы, құрметті ағайын, қазақ халқы 12 ғасырдан бері ислам дінін ұстанып келеді. Аллаға шүкір, ата-бабаларымыз осы ислам дінін еркімен түсініп, біліп, қабылдады. Бұл білсек, Алла Тағаланың қазақ халқына берген ұлы сыйы, құрметті ағайын. Қазір таңда байқаймыз көптеген адамдар қазақтың дінін өзгеше түсіндіргісі келеді. Бірде біреу айтады, біреу мен сөзге кеп қалдым дейді. Қазақта қазақ былай болған, қазақ былай болған, қазақ былай болған деп айтып, сөз бастаған ғой енді. Сөйтіп жанындағы жігіт айтады, мен дейді қазақтың жырауларының, қазақтың ақын жазушыларының сөздерін келдірдім дейді. Мен жайлы Құдай жайлы айтқан дейді. Мен айттым дейді да, сен өзің сөзіңе қазақтың бір данышпан, ақын жырау, ғұламалардан сөз келдіріп бере аласың ба? Немесе әлі толықтай зерттелмеген 12 ғасырдан ары жаққа өтіп кетесің ба? Қалай, кім бар десе, үндемей қалды дейді. Шындығына келетін болса, қазақ халқының ұстанғаны ислам діні болған. Әрине, 12 ғасыр алдын, әрине, 751 жыл ол кезде қайтатын болса, әрине, әртүрлі дінде болды. Әртүрлі тайпаның өзінің христиандар, қазақтар болды, мысалы үшін ол кезде. Әртүрлі ұстанымдар. Бірақ та алайда осы 751 жылдан бастап қазақ даласы ислам келгеннен бастап неғылды, келе-келе бүкіл қазақ даласына ислам толықтай неғылды, жайылды. Енді әртүрлі ағымдар шығып жатыр қазақ былай. Бір дәлел келді. Мынандай бір мәселе бар да, бізде мынау мазхаб ұстамайтындар бар. Мазхаб ұстамайтындар бар да. Мазхаб ұстамайтындармен кейде сөйлесіп қаласың ғой. Дәлелдер келдіреді да. Кейбір ғұламалардың сөзін алып келеді да. Ана ғұламалардың сөзін алып келген уақытта ол ішіндегі бір өзіне керек бір сөзді алып келеді. Жалпы енді сіз бір мәселені түсіну үшін, бір ғалымның сөзін түсіну үшін басы мен аяғын тыңдауыңыз керек қой, дұрыс қой. Мысал келтіруі мүмкін, олар ортадағы бір сөз алады да, бас аяқ жоқ. Міне деп өздерін дәлел қылып көрсетеді да. А бірақ егер де сен ол жаңағы дәлелдерін бастан аяқ оқып шығатын болсаң, өзіне қарсы шығады да. Сол сияқты бұл ағымдар мысалы үшін да, қай ағым болмасын, қай ағым болмасын, білейік құрметті ағайын, олар не істейді? Әрбір адамның, біздің батырларымыз болды, біздің жырауларымыз болды, ақындарымыз болды, олардың өлең шумақтарын кейбір сөздерін алып алады. Бірақ бастан аяқ оқып қарайтын болсаң, ол Құдайдан басқа ештеңе айтып тұрған жоқ та. Сол үшін құрметті ағайын, әрқашанда міне біз Аллаға жақын болсақ, қазақ айтады ғой, Аллаға жақын болғың келсе не бол дейді? Азанды бол дейді. Адамға жақын болғың келсе не бол дейді? Қазанды бол дейді. Қараңызшы, біз әрқашан Аллаға жақын болуымыз керек құрметті ағайын. Алла тағала әрқашанда өзінің сүйген құлдарын сабырдан етсін, әрқашанда өзін танитын, білетін, өзіне құлшылық ететін әрқашанда құлдарын сабырдан қылсын. Әлхамдулиллах, қазіргі таңда баршамызға белгілі. Мынау діни мәселеде де тоқталып кеттіне сөзге кіріп кеттік қой. Діни мәселеде де байқау керек құрметті ағайын. Қазір міне бізде оқу жылы басталып жатыр, жаңадан шәкірттер қабылдап жатырмыз Алланың қалауымен. Көптеген шәкірттер жаңа ұсыныс беріп оқу қабылдауға жатыр, әлхамдулиллах. Бірақ бір мәселе дін мәселесінде қарау керек құрметті ағайын. Интернеттегі жалпы уағыз айтқанның барлығы ол дұрыс бағытта деп айта алмаймыз. Немесе көшедегі әрбір айтқан адамның бағы дұрыс деп айта алмаймыз мысалы үшін. Кейде әрбір жасырын оқытатын оқу орындары дұрыс деп айта алмаймыз. Бірақ айтылатын бір ақ нәрсе бар да, әлхамдулиллах, қазір дін мәселесінде бізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бар. Сол жерде арнайы ғалымдар да, ғұламалар да, ұстаз уағызшылар да барлығы неғылған баршылықта. Ол жерде Аллаға шүкір шығып жатқан журналы да бар, газеті де бар, және шығарып жатқан мақаласы да бар, фәтуалары да бар. Жаңағыдай дәрістері де бар, кітаптары да бар. Жақында мысалы үшін Алматы қаласында ғылыми зерттеу институты ашылды мысалы үшін. Өте керемет дүниелер, әлхамдулиллах.
Мысал үшін, ижаза беретін, ижаза орталықтары, сығанақ медресесі ашылды. Көптеген жаңалықтар, діни мәселеде құрметті ағайымыз әрқашан не? Қазақтың ұстанымы ислам діні. Бірақ та оны да қараңыздар. Діни басқарманың айналасында немесе жүрген ұстаз уағызшылар ғана тыңдалу керек, және олардың дәрістерін алу керек, ал басқаларға абай болу керек. Өйткені қазақ айтады ғой, қой терісін жамылған қасқыр дейді ғой. Олар баршылық абайлау керек әрқашан да. Отбасымызды, бала-шағамызды